Al Kazak Xandığının 550 жылдық аясында жарық көретін көп сериялы тарихи туынды Қазақ елі деп аталатын болды. Ең қысқа уақытта бай тарихымызды баяндайтын 10 серияны экрандау Қазақ фильм киностудиясы үшін үлкен сын болайын деп тұр. Әңгіменің әлқиссасын жобаға бөлінген қаржы тым аз деп бастаған киностудия басшылары демеушілердің көмегіне мұқтаж екендерін жеткізді. Арнайы есеп шотта ашылған. Айтуларынша бөлінген қаржы «Жау жүрек мың бала» фильмінің бюджетінен 3 есе аз. Түсірілім жұмыстары түгелдей Алматы облысында өтеді. Бұған дейін тарихи туындыларда пайда қасқан реквизит пен декорация түгелдей қолданылады. Ал жоба тарихи болғандықтан тарихи фактілерде ғылыми еңбектерде ескеріледі дейді сценаристер. Bütün tarihçilerde katilesken olduğu mümkün etkeni biz solarga süyündük. Tarihi faktörde süyündük. Tekrar bugün bilmez. Sonra Dulati'den başka, Uzbekan'dan başka kişiyi orta basılı tarihçilerden bağlı dinbege bizim nazarımızdan ümitti. Сценарийге аса қатты көңіл бөлінуде деген жоба жетекшілері 10 серияның жетеуі Жәнібек пен Керей ханның кезеңіне арналады дейді. Ал 3 серияда Қасым хан мен Бұрындық ханның билік құрған мерзімі көрсетіледі. Туынды барынша қызықты, сюжеттік желісі тартымды, мағынасы терең болады деген авторлар дайындық жұмыстары қызу жүріп жатқанын айтты. Актерлерді іріктеу жалғасуда. Сценарий дайын болғаннан кейін нақты сметінің бағасын шығарып айтуға болады. Бірақ қымбат болатыны қазірдің өзінде айқын, өткені тарихи өте ауқымды жұмыс жасалады. Бөлініп атқан қаражаттың жетпейтіні қазірдің өзінде ақ белгілі болып тұр. Көпшілік тағатсыздана күткен көп сериялы тарихи туындының түсірілім жұмыстары маусым айынан қыркүйек айына дейін жалғасады. Ал актерлік құрам 99% қазақстандық болады деген басшылар бұл қазақ елі деп аталатын туындыны тәуелсіздік мерекесіне орай жұрт назарына ұсынуды жоспарлап отыр. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информбюро 31-арна, Алматы.